Төрт көзім жиналғанда төпті келсін, қайғыны қуанышпен жықты дерсің. Бүгінгі тойды енді жасап жатқан божбандарым, тойларыңыз құтты болсын. Ай, өздері де қарап бір тұрмайды екен, назарды бер ортаға бұрмай ма екен. Ортаға жаңа келін түскен кезде шапалақты не үшін ұрмайды екен, ай, ей. Елім десе жүрегім елжіреген, елім тұрса жасқанам енді неден. Ассалаумағалейкум, ақсақалдар, иілмеген дауылға сен біремен. Бармысың жайсаң мінез ағаларым, отбасының тіреуі сен тіреген. Ағама серік болған жеңгелерім, талай ұрпақ өмірге келді селен. Ай, ақ жаулықты аналарға сәлем бердім, Абылайдың ақ туындай желбіреген. Дастархан еш уақытта жиылмаған, бір Алладан басқаға сыйынбаған. Тойларыңыз ағайын құтты болсын, бүгін дәм қалмасыншы құйылмаған. Өйткені бұндай той бұрын соңды Нұрлыбайдан басқасына бұйырмаған, ай. Мен осылай өлеңімді бастап едім, қарап тұр саған келін асқақ елің. Ай, қолыма домбыра алып өлең айтып, біраз келіннің беттерін ашқан едім. Сен енді ақылымды тыңдай қал да, себебі міндетім жоқ басқа менің. Қайырымды бола біл кәрілерге, мейірімді бола біл жасқа келін. Жарыңды дүниеге сол әкелді, енеңнің ағы үмітін ақта келін. Сен енді осы әулетке келін болдың, сондықтан еркелікті таста келін. Өзіңді миллион қыздан таңдап алды, біздің Нұрлыбай енді әкелмес басқа келін, ай. Алдымен әруақ аталар, алдымен әруақ аталар, оларды айтпай қай ақын жайып рахат жаталар. Қатаусыз жаны таза көңіл ақты, көтеріп тіктеп кеткен шаңырақты. Алдымен тоқталайық өткендерге, ұрпақпыз сыйлап өткен әруақты. Бабаны күн нұрына балағандар, үмітпен ал бүгінге қарағандар. Келінжан осынша ұрпақ қарап тұрса, өтіп кеткен әруақтардан тарағандар деп осы әулеттен, осы шаңырақтан, осы үйден үміт еткен үлкен ата баба рухына иіліп қиылып қана қос сәлем болсын. Және қатар Үсен атасына, Оразкүл әжесіне дейді Асанбек Перуза, Бақтыхан Қанзира, Болатбай Жұмагүл, Ережеп Талшын атты ата баба рухына иіліп қиылып қана қос сәлем сап қойыңыз. Және көзден кетсе де көңілден кетпеген, бүгінде мінекей бір аунап тұрып жатқан шығар, Нұрлыбайды жарық дүние есігін сыйлаған Райхан енеңіздің, Райхан анамыздың рухына арнайылап келінжан қос сәлем сап қойыңыз. Аталарың бар қамбардай, аталарың бар қамбардай, бұтағын жайған заңғардай. Бақуатты бұл кеселер бәйгеден озған тарландай. Армандаушы еді өзі де кезінде сұлу ақмаңдай. Айдай болып сен келдің, аузына құдай салғанғай. Аталарыңда арман жоқ, мына екі ауыз жалғандай. Не жетсін енді қарағым, салдырып сәлем үлкенге, көрімдікті алғанғай деп барша осы әулеттегі үлкен бір топ аталар және әжелер қауымы, енелер қауымына арнайы бір сәлем. Соның ішінде Таубай атасы бастаған Базаркүл, Алпысбай Сафура, Қасым Рыскүл Меруерт дейді, Асылбек Күләш, Қасымбек Гүлжауһар, Асанхан Ақмарал атты әулеттің бір топ көшбасшыларына, ата, әже, енелеріңізге келінжан қос сәлем, 100 сәлем сап қойыңыз. Кәнекей, аталар қайда, әжелер қайда, енелер қайда? Ай! Ай-хай! Май айының жайма шуақ. Асқарбек туған атаңыз, Асқарбек туған атаңыз қуаныштан тасыған, бүкіл тума туысты шақырыпты басынан, тойды жасап бүгінде әбден миы ашыған. Атаңыздың көңілі қуаныштан толып жүр, Нұрсұлу енеңе қайтадан өз үйленгендей болып жүр. Мейірімін көптің қандырған, бір баласын екеу қып найманнан келін алдырған. Ай, ауылым риза болған атағына, немере сүйіп ертең жатады да. Асқар туған атаң ай қос сәлем сал, қосылған тағы да үлкен аталардың қатарында деп туған атасы, той иесі Асқарбек көкемізге келін құтты болсын деп арнайы қошеметпен, құрметпен 10 сәлем болсын ағайын. Шапалақ қайда, Асеке? Қошемет, шапалақ. Ай, ай! Рахмет. Жасаған бересің. Асқар көкемізге, Нұрсұлу апамызға келін құтты болсын деп бір без музыка шапалақ ұрып қояйық ағайындар. Келін құтты болсын деп. Бұл тойың жақсылыққа толады ғой. Ақының жақсы іске оңады ғой. Нұрсұлу апа 100 мың теңге сала берсе, бәрібір банкі өзіңізге қалады ғой деп. Нұрсұлу енесіне келін құтты болсын деп қос сәлем сап қояйық, қол соғайық ағайын. Ай! Рахмет, рахмет, рахмет. Айналайын ай. Енеңнің түк понятиясы жоқ екен. Мейлі. Рахмет. Әулеттің үлкен апасы, әулеттің үлкен анасы, келіндердің данасы, енеге жақын жүреді келіннің болса санасы, сондай болып тік тұрған ашуланса шетінен ұршықтай иіріп жіп қылған, тойға келді бүгінде жайнап бәрі, төрт түлігін ағайын сайлап тағы, арнайылап келінжан қос сәлем сал осылар ғой, әулеттің үлкен қаймақтары деп тағы да бір топ әулеттегі үлкен апалар қауымы, барша Асқар атаңыздың бауырларына, соның ішінде арнайы аттарын атап қояйық, Ұлби бастаған Бәйден, Гүлнар, Сайын, Ақмарал, Құрмаш, Гүлжан, Құдайберген, Күләзия, Смагүл, Оразгүл, Айбек, Құралай, Мейрамбек, Құрбанкүл, Тасжан, Жанар, Ержан атты барша аты аталған, аталмай қап кеткен осы әулеттегі үлкен бір топ апаларыңызға арнайылап келінжан қос сәлем сап қояйық. Келіңіздер! Ай-хай, кәне! Ай! Біздер көп күткен арман боп кеткен, қар жамылған бақ жайқалды. Жапырақ сонда төгілген жолға, сол күннен артық күн бар ма? Рахмет. Келді бір топ нағашың, келді бір топ нағашың, айтайын қалқам дарасын, жиенінің қастерлеп алып жүрген бағасын, нағашыңа қызмет қып ақ батасын аласың, қыдырып келсе үйіңе қалың қып көрпе саласың. Бұл күнде әркімнің де бағасы бар, арқа бір сүйеп жүрер ағасы бар. Келінжан осы әулетке келін болдың, бұл жерде жол үлкен түп нағашың бар деп барша Нұрлыбайдың түп нағашыларына, атаңыздың өз нағашыларына арнайы бір сәлем. Еңбегі сіңген генерал үлкен нағашылар, соның ішінде арнайы Сейілбек бастаған Майра, Әділбек, Жақсыгүл, Қызғалдақ, Алмас, Алтынкүл, Дүйсен, Әбдіманап, Гүлзада, Ташкенттен келген арнайы нағашылар дейді, Бақтияр, Хамраз, Бибісара, Төлеген атты барша аты аталған, аталмай қап кеткен Нұрлыбайдың түп нағашыларына, Асқар атаңыздың нағашыларына, генерал нағашыларға арнайы бір сәлем сап қояйық. Келіңіздер, нағашылар, нағашыны сыйласаң бағашылар. Сенің қалауың, сүйемдеуге сені ұялғаныммен, мөп-мөлдір көзіңді қиялдадым мен. Көздің жауын алар жана жанарың, мені ойландырар сенің қалауың. Ай! Сүйемдеуге сені ұялғаныммен, мөп-мөлдір ай көзіңді. Рахмет. Нағашың барды қандайды, нағашың барды қандайды, бөліп бір жеген нандайды. Нағашысы болмаса ер азаматқа сол қайғы, қай туғаның болса да нағашыңдай болмайды. Нағашылар қабыл ал, жас келін сәлем жолдайды деп Нұрлыбайдың бір топ өз нағашылары, туған нағашылары, соның ішінде арнайы Фатима апамыз бастаған барша нағашылар, Алтай, Айгүл, Құдияр, Ғалияш, Ерлан, Нұрлыбек, Нути дейді, Шәмбіл, Тұрған, Жәми, Жанар, Әбдірахман, Венера, Марат, Сұлтан, Баян, Нұрлан, Нәзипа, Ержан, Тақсыр дейді. Ербол, Райхан, Мұхаммед, Ақбота, Бейсенкүл, Ораз, Гүлсара, Мұрат, Айнұр, Жамал, Жанбибі, Күлайхан, Әлмерден, Сұлухан, Тәшкенбай, Мұхитдин, Мира, бітіп қапты ғой айналайын ау. Патшагүл, Адырбек, Баян, Аман, Несен, Талғат, Мәрия, Баука, Гүлмира, Оңласын, Жарқынбек, Аягөз, Ерлан, Шәркүл атты барша аты аталған, аталмай қап кеткен Нұрлыбайдың өз нағашыларына, сүт нағашыларына, туған нағашыларына той құтты болсын деп арнайы бір сәлем, 100 сәлем, нағашылар билеп келейік. Ау! Ай-хай, нағашылар! Баурайды күлкің сыңғыр-сыңғыр, күлкіңнен бәрін Рахмет. сындыр-сындыр. Құдалар келді, құдалар, құдалар келді, құдалар аспанға айды шығарар. Кер маралдай керілген құдағай құда бұда бар. Бәрі де айбат шетінен кезі де келді ау сыналар. Немере сүйген барлығы ата мен ару аналар деп осы әулеттегі барша құдай қосқан мың жылдық құда жекжаттар. Соның ішінде арнайы бақыт құдасы бастаған Жаңыл, Бердібек, Гүлсара, Гүлнар, Батыр, Ахмер дейді, Маржан, Гүлсім, Марат, Жамбыл, Манат, Гүлнар, Әділ, Оразбек, Перизат, Жанат, Жарылқасын, Бейсенкүл, Сартай, Ұлтай, Қуаныш, Раушан, Тикок дейді, Айдын, Анар, Айман, Сұлу құдағайға арнайы бір сәлем, Мейрамкүл, Жанка, Жаңабек және арнайы Шиеліден келген Гүлшахра, қалай? Ерека құда дейді, Бибігүл, Сұлтан, барша аты аталған, аталмай қап кеткен құда жекжаттарға, бәр құдалар ма? Нұрыбидің енесі Бибі Гүлсім құдағиға, Асылбек, Алтын, Ырысбек, Кенже, Бақыт, Ұзақ, Назым, точка, уф дейді. Барша аты аталған, аталмай қап кеткен, осы әулеттен қыз алған, осы әулетке қыз берген, құйрық бауырын асаған, мың жылдығын жасаған құда жекжаттарға арнайы бір сәлем, құдалар! Ай-хай, яра! Оп! Рахмет. Айналайын, құдалардың өзі бір тойдың адамы екен ғой. Бөле деген халық бар, бөле деген халық бар, оны да биік төбедер. Бөленің алып алғысын жасқанбай өсіп өне бер. Барлығы да ағайынның төрелері, шақырсам бермен қарай келер ме еді. Арнайылап келінжан қос сәлем сал, барлығы да Нұрлыбайдың туған бөлелері деп туған бөлелердің ауылына арнайы бір сәлем. Соның ішінде барша Нұрлыбайдың бөлелері қай жерден бастайын? Жылғадан келген бөлелер дейді. Жылғадан келген бөлелер, Мұрат бастаған бөлелер, Мұрат, Мейрамбай, Зухра, Қуатбай, Бейсенбай, Ахан, Айгерім, Шохан, Мақпал, Сәкен, Ақжарқын, Нұрқасым, Өміргүл, Құттығыз, Талғат, Құралай, Нұржан жұбайымен, Сико жұбайымен, Ахон келіншегімен, Еркебұлан келіншегімен дейді. Тө. Және бір топ бөлелер тағы бар ма? Болды ма? Және арнайы Жандос бөлесіне бір сәлем сап қояйық. Келіңіздер, бөлелер! Жақсылыққа, қуанышқа келе бер, Жандос! Ботақаның қарайсың мөлдіреген көзіңмен, аққу бар көлдегі махаббатты сезіммен. Бір өзіңе бар сырымды айтайын деп келгенде, қалады тіл байланып. Осында жүр тобымен әпкелерің, осында жүр тобымен әпкелерің, сеземін әпкелердің мәрткелерін. Апалар бар қыр гүліндей жайнап жүрген, әр кезде бауыр қамын ойлап жүрген, алысты жақын қылған қыз әулие, төркінде бүгін тойды тойлап жүргенде барша осы әулеттің айдай сұлу да сымбатты қыздары, золотой жезделеріңізге арнайы бір сәлем. Соның ішінде әпке жезделер, қарындас күйеу балдар дейді. Ақзәуре бастаған Құрмаш, Ақмарал, Гүлжан Құдайберген, Сайын Гүлнар, Құралай Мейрамбек, Қайрат Ақнұр, Гүләзия, Айнұр, Серік, Нұрлай, Жасұлан, Гүлнұр, Руслан, Нұрби, Ильяс, Нұргүл, Байжан, Нұрсұлу, Дос, Нұржамал, Балнұр, Азамат, Әли, Нұрдана атты барша аты аталған, аталмай қап кеткен түгел әпке жезделерге, қарындас күйеу балдарға арнайы бір сәлем сап қояйық. Әпкелер қайда? Әпкелер! Лада, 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 да, ламбада. Біз кездескен жылдарда жетеді заманда. Жаны, о жаны, үстінде Монтана. Ай, ай, Айтылып ай, тұрар еді серенада. Ай, лада, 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 да, ламбада. Біз кездескен жылдарда жетеді заманда. Жаны, о жаны, үстінде Монтана. Рахмет. Әр елдің болады екен жолдастары, әр елдің болады екен жолбастары. Арнайылап келінжан қос сәлем сал, барлығы да аты, Асқар атаңыздың Құдай қосқан жора жолдас достары деп Асқар атасының барша достары, замандастары. Соның ішінде арнайы Мұхтар бастаған Гүлжахан, Талғат Марал дейді, Байзақ Фатима, Шырынхан Әлия, Еркін Сандуғаш, Батыр Ләззат, арнайы Тараздан келген достар, Оразалы Жайдар, Шамшудин, Нариман және арнайы Сайрамнан келген құрдасы Нығметжан және түркістандық досы Ибадуллаға, барша аты аталған, аталмай қап кеткен атаңыздың достарына, тақиялар мен мафияларына бір сәлем, құрдастар! Жаным деп Гүлнарам, күнде саған барам, сенен хабар жоқ қой, салам әнге салам. Мені сен шақырсаң, құстай ұшып барам, сүйдім сені, Гүлнарым. Рахмет. Қоңсылар келді жан жақтан, қоңсылар келді жан жақтан, ыдыс аяқ араласқан. Адам ата бірлігі қоңсыларменен жалғасқан. Қоңсы мына аталар тақта отырған патшадай, қоңсы мына енелер жаңа шыққан ақшадай. Бұл беташар білсеңіз ұлдың қамы, бүгін тойда айтылсын жырдың бәрі. Арнайылап келінжан қос сөйлем сал, бөтен емес барлығы да біздің көшенің тұрғындары деп, оң жақ сол жақ қоңсы көрші ағайындарға арнайы бір сәлем. Соның ішінде арнайы Кенжебек бастаған Тұрғанкүл, Шәдібек, Бақтыгүл, Бибайым апасына арнайы бір сәлем. Жамал, Мәрия, Зәйпін, Ұлбосын, Қалдыгүл, Нәзік, Нари, Марат, Роза, Сапаргүл, Баян, Ербол, Салауат, Рая, Бибайым, Қайрат, Жақсыгүл, Жаппас, Фатима, Дархан, Ұлболған, Болат, Серік, Әлия, Серік, Ләззат, Кенже, Жанар, Бауыржан, Бибайша, Ғалымжан, Маржан, Бағдәулет, Фариза, Қуаныш, Әсел, Еркінбек, Аида, Бука, Гүлзира, Бикон, Жанка, Бауыржан, Әсет, Қуаныш, Қуаныш Әбіләкимов дейді, құдай ай, фамилиясымен жазыпты ғой. Нұрбол, Қайрат, Төрежан, Берік, Рахман, Әсет атты барша аты аталған, аталмай қап кеткен, оң жақ, сол жақ көшіп келейін деп атқан, көшіп кетейін деп атқан, фундамент соғып отқан көршілерге бір сәлем, жүз сәлем. Келіңіздер, қоңсылар. Рахмет. Рахмет. Ойбай, ай, 100 адам атын оқимыз, бір адам шығайын демейді, ә? Анау тұрған қайнаға, анау тұрған қайнаға, қайнаға деген қаяға, ай, анау тұрған қайнаға жарайды екен пайдаға. Қайнағалар орманың болар сенің қорғаның, қасында бар абысын бөліп берер табысын, осыларға ұнасаң жақсы келін болғаның деп. Барша осындағы Нұрлыбайдың туған аға жеңгелері, бір топ қайнаға абысындарыңызға бір сәлем. Соның ішінде Нұрлыбек бастаған Назареке, Нұрман менен Жансая, Нұрмахан менен Надира, Нұрболат Назареке, Нұржан Әйгерім, Нұрдәулет Ақбота, Нұрлан, Нұрмұхаммед, Нұрберген, Нұржігіт атты барша аты аталған, аталмай қап кеткен Нұрлыбайдың туған аға жеңгелеріне, осы әулеттегі Құдай қосқан туған қайнаға абысындарыңызға арнайы иіліп қана жүз сәлем болсын. Кәнекей, ағалар қайда, жеңгелер? Ай! Кездестік сол кеште тойда, дедім бірден анам ая. Рахмет. Жиені жақсы қандайды, жиені жақсы қандайды, бөліп бір жеген нандайды, жиені жақсы қандайды, нағашым деп ойнайды. Бұл ақын сөздерін кеп түгендеді, шеттерінен кіріп тұр іреңдері. Арнайылап келінжан қос сәлем сал, барлығы да осы әулеттің туған жиендері деп, жиендер қауымына арнайы бір сәлем. Соның ішінде Қожахмет бастаған Нұрлай, Бәйден, Ұлби, Өтепберген, Сәрсен, Райхан, Шура, Еркін, Жадыра, Мәншүк, Жасұлан, Бауыржан және арнайы Шиелден келген жиендер Серік, Кенже, Серік, Мейрамбек дейді, Нұрбақыт, Рамазан, Жадыра, Сабина, Лашын, Әлихан, Қарақат, Азиз, Раяна, Айерке, Рахымжан, Назипа, Айсұлтан, Әмина, Аяу, Тоғжан, Ақмаржан, Кәусар, Жанаділ, Жансая, Айсұлтан, Рамина, Мұхаммед, Исмаил, Аружан, Жанболат, Нұрболат, Арафат, Әбдірахман, Хадиша, Әсия ғой, ә? Әлия ма? Әлия және ойбай жаным көке, муа, аман болыңыз. Мико жиенге арнайы бір сәлем. Барша аты аталған, аталмай қап кеткен жиендер қауымына арнайы дейді. Арнайы Асылбек бастаған Күләш, Қасымбек, Гауһар, Ашахан, Ақмарал, Таубай, Базаркүл, Алпысбай, Сапура, Қасым, Рыскүл, Меруерт, Фархат, Бағдат, Жаннұр, Тәжібай, Шырайкүл атты барша ағайындар қауымына арнайы бір сәлем сап қойыңыз. Және де бір топ осы Божбан елінің жастарына қос сәлем салдырайық. Соның ішінде арнайы Асан бастаған Жанболат, Наурыз, Рамазан, Рустам дейді, Нукай, Сұлтанбек, Жандос, Ердәулет, Сұлтан, Қанат, Асыл, Аза, Сейітхан, Данияр және барша Нұржан ағаңыздың достары Жасұлан, Нұрка, Әділбек, Бағдат, Әлімхан және Мұха ағасының достары Алмат бастаған Ержан, Нұрсұлтан, Бақытжан, Әлімхан, Жәнібек, Мағжан, Әшөк, Жұмаділля, Дәулет, Ермұха, Әділет атты барша аты аталған, аталмай қап кеткен ағайындар қауымына, Божбанның жастарына, Нұржан ағаңның достарына, Мұха ағаңның осында жүр тобымен қайныларың, сеземін қайнылардың көңіл ағын. Осылар ғой келесі той иелері, әрқайсысы алдынан күткен бағын. Қайныларың осы елдің батырлары, кем емес қой ешкімнен бір ақыл. ақылдары. Арнайылап келінжан қос сәлем сал, барлығы да осы әулеттің жақындары деп. Нұрлыбайдың барша іні қарындастары, туған қайын інілеріңізге, туған қайын сіңілілеріңізге арнайы бір сәлем сап қояйық. Соның ішінде арнайы Нұртөре бастаған Нұрғали, Орынкүл, Жантөре, Хантөре, Бектөре, Төребек, Төрехан, Мансұр, Бақтөре, Ақтөре, Алтынбек, Ақылбек, Бексұлтан, Нұрасыл, Нұрдәурен, Муслим, Даниял, Ислам және бір топ қайын сіңілілеріңіз Нұрдана, Балнұр, Аяру, Айша, Айым, Айсұлу, Құрбанай, Ханшайым, Айзере, Ару, Медина, Құдай-ай, Аянат, Айла, Аяна, Жансұлу атты барша аты аталған, аталмай қап кеткен жүре алатыны бар, сөйлей алатыны бар, бесіктегісі бар, ішіндегісі бар, сыртындағысы бар. Общий бір сәлем сап қойыңыз. Келіңіздер. Сүйдім сені, Гүлнарым. Ауылыңа күнде барып қайтамын. Көздеріңе Бір дос бар күн батып түн шыққанша, бір дос бар қалтаңыздан пұл шыққанша, бір дос бар тұмсығыңнан қан шыққанша, бір дос бар кеудеңізден жан шыққанша. Ақынның арта берсін жыр дастаны, жастардың көбейсінші бір бастары. Арнайылап келінжан қос сәлем сал, барлығы да Нұрлыбайдың жора жолдас достары деп барша Нұрлыбайдың достарына бір сәлем сап қойыңыз. Соның ішінде арнайы Нұрғиса бастаған Жания, Рапсанбек, Жансая, Нұржан, Жаңыл, Бақтияр, Балнұр, Самат, Айнұр, Абзал, Тоғжан, Дәкөн, Ұлдана, Нұрсұлтан, Дина, Жәңгірхан, Ағниет, Рүстем, Азира, Бағдат, Ғалымжан, Сержан, Әділ, Ғазиз, Ерлан, Қанат, Нұржігіт, Нұрсұлтан, Нуни, Нуха, Дархан, Ерболат атты барша аты аталған, аталмай қап кеткен Нұрлыбайдың жан достарына, шын достарына арнайы бір сәлем, достар! Менің досым, мен әркез жақтаған. Менің досым, мен өзіңме мақтанам. Достығымның биік қылған тұғырын. Менің досым барлығынан жақсы да. Тілеймін шын басыңа Рахмет. бақ қонсын. Және осы ортада Асқар атаңыздың группалас достары, студент болған достарына жалпы бір сәлем сап қояйық. Келіңіздер, Асқар атасының студенттік өмірді бірге кешкен группалас достарына арнайы бір сәлем, 100 сәлем бар ма? Жоқ, жаным, қалсаңшы бірден. Асқар атаңыздың группалас достарына арнайы бір сәлем. Түнге кетіп, таксиге отырдым түнделетіп, көшеде кездейсоқ жүрген. Рахмет. Енді қымбатты ағайындар, той жасағасын. Той жасаған адамның есі болмайды. Біріңізді атап, біріңізді атамай қалып ренжімейсіздер. Жалпы осы Жаңақорғандағы, Қызылорда облысындағы, Қазақстан Республикасындағы божбандарға бір сәлем сап қойыңыз, айналайын. Жалпы ағайынға бір сәлем сап қойыңыз. Енді мынау келіннің бетін кім ашса сол ыстық дейді. Үлкен енелер болса ортаға қарай шақырайық. Осы келіннің бетін ашып, маңдайын сүйіп, батасын беріп қою үшін кімді шақырамыз? Осы әулеттің алтын құрсақты аналарынан, көшбастар әжелерінен, соның ішінде енелерінен болса. Ойбай-ай, 13 бала туған Күләш әжесі дейді. Өзіңіз бе, апа? Жасаған бере саған. 13 баланы дүниеге алып келген апамызға бір қол соғып қоюға жарап қойыңыздар енді. Рахмет. Апа, асықпаңыз, бірінші мына орамал ұста, орамалды шешіп алайық, сосын мына оқтау ұстаған жігітке осы орамалмен бірге беріңіз. Ана басынан сылып алсаңыз бері қарай. О, апам прямо ойлау екен, ә? Ал, бисмилля. Қол соғайық, ағайын. Пай, пай, шіркін, қазақтың келіндері ай, көл дария секілді пейілдері. Енді ортаға өзінің енесін шақырып қояйық. Орамалмен бірге бере берсеңіздерші. Өзінің енесін шақырайық. Оқтауды ала қойыңыз енесі. Келінге табыстап қояйық. Және келіннің маңдайынан сүйіп қойыңыз. Таңдайына түкіріп қойыңыз. Оқтауды берсеңіздерші. Рахмет. Нұрсұлу ханымға шапалақ ұратын адамдар бар ма екен? Рахмет. Ал апа, келін құтты болсын. Ұрайын деп тұрған жоқ шығар, сен табыстайық та болсаңызшы. Табыстап қояйық. Қошемет жасайық. Үлкендерді сыйлағатты, Рахмет. Әулет деген ғимарат. Мына қасындағы келіндеріңізді бетін сүйсеңізші, прокат қалған жоқ шығарсыздар бұл кісілер. Еңбектері бар ғой. Қошемет жасап қояйық, ағайын. Қабақ түйіп, жүгіресің халат киіп. Рахмет. Жұмсағандай ең. Алла разы болсын. Асқар атасының, Нұрсұлу енесінің жанын жай таптыратын келін құтты болсын, ағайындар. Енді бата сұрап қояйық. Баталы ел арымас, батасыз ел жарымас дейді. Бата бақыттың бастауы дейді. Нұрлыбай жақын жерде болса кеп тұрса, бір беташардың батасын сұрап қояйық. Осы әулеттің үлкендерінен кім бар? Асқар көке, кім шақырамыз? Ауылдың үлкендерінен болмаса, нағашының үлкендерінен, құданың үлкендерінен бір бата сұрайық. Туысқаннан көрші жақсы дейді. 85 жастағы осы арада Төрежан ақсақал шақырамыз. Бәрекелді. 85 жастың шыңына шыққан Төрежан атамызды ортаға шақырайық. Құдай қосқан көрші. Төрежан ата бар ма? Төрежан ата, бата сұра келіңіз. Қол соғайық, ағай. Рахмет. Ал ата, ассалаумағалейкум. Келін құтты болсын. Жастарға бақыт тілеп, бата беріп қояйық. Аумин. Я Құдайым оңдасын, Қыдыр баба қолдасын, түсіріп атқан келіннің аяқ қолы мол болсын. Бақыттарың, махаббаттарың мәңгілік, тұрмыстарың жақсы. Күннің келіні, халықтың, елдің келіні ұлы деген атқа ие болыңыздар. Той той қыласың, махаббаттарың мәңгілік болсын. Алла. Аумин. Аллаху акбар. Қабыл болсын. Енді атамыздың қолы құр кетпесін, Құдай ана 5000 теңге. Ата, мына өзіңізге, батаңызға Алла разы болсын. 85 жасқа жеткен атамызға бір қол соғып қояйық, ағайындар. Той құтты болсын, ақ Рахмет. тілекпен нұрға толсын боса. Нұрлыбай, рахмет сізге. Алла разы болсын. Сіз боссыз енді. Өмірің осы қыласың, осында мәңгі тұрасың, баланы да туасың, кірді де жуасың, келін болып кірдің бітті, наконец-то Нұрсұлу болып шығасың, Құдай қаласа. Келін құтты болсын, ағайындар, және жеңгелеріне алып кете беріңіздер.